Менің туған жерім Ұйғыр ауданындағы Сұңқар деген ауыл. Мен туғанда жайлауда туылыппын. Шілденің 23-інде жайлауда қатты қар жауып, суық болып кеткенде сол атымды соған байланысты Ызғарбек қойған екен. Жалпы біздің қария сол өмір бойы мынау мал шаруашылығында қойшы болды. Ленин орденін алған атақты малшы еді. Біздің сол жастығымыздың көбі осы тауда мал бағумен, көшіп қонумен сол ауылда өсті. Сол балалық шақтан есте қалып осы күнге дейін өмір бойы жадында келе жатқан бір оқиға. Біз енді көшкенде ол кезде негізінен өгізбен көшетінбіз мына жайлауға. Енді өгізге мінгізіп асырады ғой. Сол кезде қалып кетіп, сол өгізде асудың төбесі жақындағанда құлап кеткен жағдайым бар. Сол кезде артында келе жатқан қария сол таяғымен бір салып: «Ей, сен не қалып келе жатсың? Ол өгізде қалғысаң қағын кезде қалай жүресің?» деген әңгімесі сол бүгінгі күнге дейін маған бір есімнен шықпайтын жағдай болып келе жатыр. Енді мен сол мектеп бітіргеннен кейін барып қалаға ауыл шаруашылық институтына оқуға түстік. Ол кезде мамандық таңдаудың өзі бізге ауылда сол мынау ауыл шаруашылығының агроном болу керек, немесе зоотехнигі болу керек, немесе инженер болу керек деген әңгімеден басқаны көпті біз таңдай алмадық. Жалпы мен өзім сол инженер болуды жақсы көрдім де мына ауыл шаруашылық институтының инженерлік факультетіне оқуға түстім. Енді қаланы бірінші таң қалдырған тетя Дюса дейтін бір үйдің иесі бар екен. Сол кісі бізге алдында анау шай қайнатып берді, үйретті. Ол бірінші рет мен сол жерде анау газ деген әңгімені бірінші сол үйден көрдім. Ол газдың, енді біз ауылда шай қайнатқанда негізінен от шығамыз, отын әкелеміз ғой. Енді сол кезде сол шайды көріп соған бірінші рет сол газға таң қалдым. Екінші рет енді әрине мынау трамвайға бірінші рет түскеніміздің өзі соның өзі үлкен бізге бір таңқалыс болды. Сол ауылда осы бүгінгі біздің үйдің бәйбішесі Назекеңмен сол бірге оқыдық мектепте. Сол жерден таныспыз сол. Kimsin sen, kaydasın, sonu bilmedim. Таныстық сол кезде. Танысқан кезде түр тұлғасы, қандай мінезі? Әдемі жігіт болады. Қыздың бәрі қарайды ол кезде. Тұлғалы кәдімгі жақсы. Вальсте білеміз енді арасында. Көбірек твист білеміз сол. Мальчик, ты что, ты еще прыгаешь? Қуанған сәттері. Билеті 2 жыл сайын бір көтеріліп тұрды. Сонда қуандық бәріміз семьяға. Одан кейін мына балалар өмірге келгенде қуандық. Қарлығаш туғанда бұл председатель қалқымыз болды.
Aliyan tuğanda ana ikinci xatçı oldu avdanda. Odan keyin Tarxanda райисполком писат. Мен босанып жатканда Ызгарбектин кызы мен көтөрүп жатат. Күртүдө ауданды башкарды. Сергей өкөн о кезде сонда совхоздун башчысы болду. Ал энди карамагындагы башчыларга соларга карамагындагы жумуш иштейтин адамдарына жайсыз болгон адамды кызметтен кеткен күнү кайдан көрүп өтүн дейтиндер болады ғой. Бирок Ызгарбекти мисалы әлім күдейін айтады сол өмбет. Мына біздің кең сол кезде бізге көп нәрсені үйретіп еді. Ең басты үйреткен нәрсесі адалдық. Соның кейін ең бір жақсы қасиеті адам тыңдай біледі. Мейлі ол қара болсын, мейлі ол ақ болсын, соны түгел тыңдап, онан кейін барып өзінің шешімін айтады. Шешімін айтқанда да елдің сөзіне ілеспейді. Соны өзі зерттеп, өзі әділ баға беретін басшы деп айтқым келеді. Сондықтан бұл кісі өзінің жан-жағындағы достарының, жолдастарының мәртебесіне, жақсылығына қуана біледі. Біздің жақсы қазақта мынадай сөзі бар. Қуана білмегенге құт қонбайды, бағалай білмегенге бақ қонбайды деген. Бұл кісіге құт та қонған, бақ та қонған азамат деп ойлаймын. Ескерткішке халық өте көп жиналды. Енді 10 мың десем, мүмкін кем айтқандық болатын шығар. Сонда халықтың бұған дән риза болғанына куә болдым. Менің осы Райымбек ауданында істеп жүргендегі өзімнің азамат ретінде, мынау мемлекеттік қызметкер ретінде бір өзім риза болып қолға келтірді деп есептейтін жұмысым. Сонарынқол ауданына Райымбек ауданының атының мен істеп жүрген кезде берілуі және сол кісіге қойылған ескерткіш. Ол сол маған өзіме өмір бойы мақтаныш болып келе жатыр. Бұл кісінің өзінің жүрген жүрісі, тұрған тұрысы кәдімгі сұлу атқа мінген сарбаздай бір қалыпты. Не асымайды, не тасымайды. Жұмыста да, жолдастардың ортасында да, ағайын туғанның ортасында да бір қалыпты. Сол биязы мінезімен, өзінің парасатты ой ақылымен айналасындағы ортаға, қоғамға, шаңғырағына өте сүйкімді, өте бір салауатты жан. И наступил такой период, когда надо было создавать и все это восстанавливать, опять приводить в соответствие, потому что износ был настолько страшный, тепловых сетей, водохозяйственных объектов. Многие поселки остались без питьевой воды. И было принято решение о создании управления жилищно-коммунального хозяйства Алматинской области. И вот в этот период, в начале создания, становления, здесь не каждый мог это управление возглавить. Здесь надо было найти такого человека, который был бы опытный, во-первых, знал, умел сплотить коллектив. И вот это вот именно жилищно-коммунальное хозяйство, чтобы знал. И таким человеком, вот, знаете, как будто бы вот Кудайдың берген дейді, вот подобрали и нашли вот такого человека, как Ызгарбек Бектурсунович. Вот это самое главное. И этот человек в самом начальном этапе возглавил это управление. И до сегодняшнего дня вот прекрасно работает. Алматинская область и его жилищно-коммунальное хозяйство, оно огромное. Вот. Это во всех поселках питьевая вода, во всех поселках очистные сооружения, во всех поселках, каждой школе это система отопления, это доставка топлива, как жидкого, так и твердого. И все это надо было регулировать четко, потому что один день сбоя мог бы... Были у нас случаи, когда один день, когда за счет без алаберности некоторых руководителей целая школа, система отопления размораживалась, и надо было срочно это все зимой заново делать. А вот в период Ызгарбек Бектурсуновича такого не было.
Қарап отырсаңыз, осы жүрген жерлердің бәрі де қаймағы бұзылмаған қалың қазақтың ортасы. Сол ордалы сөзімен, өзінің үлкен мінезімен сол елдің қай жерінде жүрсе де, қандай өрінде, қандай төрінде жүрсе де, ызғың жөнде бір бөтен сөзді айтқан елді мен білмеймін. Артынан жақсы сөз үрген, қасында қалың қар орман дос жиналған, туыс жиналған міне осындай азамат. Сол президенттің үлкен ұлы командасында жүр, жалғақ біле жатыр жұмысын, қызметіне де адал, әрбір сөзіне, әрбір ісіне барынша жүрегімен, жанымен жауап беруге күш салып келе жатқан азаматымыз. Осы елдің арқасында, осы елдің азаматтарының арқасында мен осындай дәрежеге жеттім деп есептей отырып, осының бәріне рахмет айтамын. Бәйтеректей саялы, алақаның аялы, маңдайымнан сипаған мені. Қан қораға әкеле, еркелеткен мәпеле, тілегіңнен сый табам сені. Жасымаған көзіңе сенем, жетеледің жеткіздің, қарызымыз көп біздің, асылаған өзіңе деген. Құтты болсын аға жан қуанышың, азамат бол бер жетті ау жұбанышың, өміріңнің шырағын сөндірмесін, Sen.